саламтсыңдер балалар бүгін біз жиырмасыншы ғасырдың екінші жартысындағы еуропа елдерінің әлеуметтік экономикалық даму бөлімін бастаймыз сабағымыздың тақырыбы неліктен ұлыбританияда консерватизм жаңа консерватизммен ауысты ойланыңдар саясаттағы өзгеріс сөзінің мәні неде саясаттағы өзгерістің қаншалықты оң әсері бар еске түсіріңдер ұлыбритания тарихы жайлы не білесіңдер консерватизм сөзінің мағынасы және оның негізгі принциптері оқу мақсаттары жиырмасыншы ғасырдың екінші жарысындағы жетекші елдердің әлеуметтік дамуындағы ерекшеліктерін талдау тарихтағы жеке тұлғаның рөлін бағалау кілт сөздер монетаристік саясат бір партиялы мемлекет миграция течеризм отарлық державалар кілт сөздердің анықтамасын дәптерге жаз негізгі әлеуметтік саяси үдерістерді либерализм консерватизм социализм әлеуметтік демократия коммунизм қайталау маргарет хильда Тэтчер маргарет хильда Тэтчер 1979-1990 жылдар аралығында ұлыбританияның премьер министрі баранесса 1992 жылдан бастап бұл лауазымда болған алғашқы және әзірше жалғыз әйел адам сонымен қатар европа мемлекетінің алғашқы әйел премьер министрі тэтшердің премьерлігі жиырмасыншы ғасырда ең ұзақ саналады кеңестік үкіметті қатты сынағаны әрі тэтчеризм саясатының бір бөлігі болып өткен консервативтік шаралары үшін темір ханым деп аталып кеткен тапсырма 1980 1990 1990 сексенінші ұлыбритания тарихының хронологиялық кестесін құрайды маргарет Тетчер үкметінің ішкі сыртқы саясаттағы маңыздылығын анықтайды тарихи оқиғалардың әлеметтік маңыздылығын жүктейді. дескриптор маргарет Тетчер партия көшбасшысы маргарет Тетчер ел көшбасшысы маргарет Тетчер әлем көшбасшысы хронология 1979-1990 жылдары. Ұлы Британияның премьер министрі маргарет Тетчер. 1979-1981 Британияда жылдары ұлыбританияда экономикалық дағдарыс болды 1980-1990 жылдары кеңес британ қатынасы жақсарды 1982 жылы жұмыспен қамту туралы заң қабылданды 1982 жылы британия фолкленд аралдары үшін аргентинамен соғысты 1984 мың тоғыз жүз жылдары ағылшын шахтерлерінің ереуілі болды үй жұмысы жиырмасыншы ғасырдың басындағы ұлыбританияның дамуында маргарет тэтчер үкіметінің әсері тақырыбында эссе жазу дескриптор консервативтік партияның негізгі үш мақсатын анықтайды қортынды 1979 тоғыз жүз жылдары маргарет тэтчер бастаған консерваторлар үкіметі экономикада ұтымды реформалар жүргізді ұлыбритания әлемдегі жетекші елдердің бірі ұлыбритания европаның солтүстік батыс бөлігінде орналасқан ұлыбритания энергия ресурстарының қорлары жөнінен европада бірінші орын алады қазақстан республикасы мен ұлыбритания арасындағы дипломатиялық қарым қатынас мың жылдан бастап орнады